Ханлар сарайының табан ағачлары ве кераметі зінжірлі медресе янында көктібінде ята. Енді олар чатлапта башылаған. Бұл мальземелер еріні ешғалжелер яңысыны құллана. Ешғалжелер Ханлар сарайында реставрация еріні тамир ішлеріні кечіріп, оны бутафорияға чебірілі. Бөле тамир ішлерінден сон медени ядакерлық ЮНЕСКО жедвеліне кіріп оламаз. Зінжірлі медресе янында бақчы сарайдағы хан жәмесінден шығарылған ескі керамет чөплік дайын ята. Действие, уже хранение. Вот, пожалуйста. Вот таким образом исчезает черепица. Вот, посмотрите, это свежие. 2 черепицы подряд. И верхняя, и нижняя. Вот как их потом назвать? Кроме как вандалы, другого слова не подбирается. Асырларнен хан сарайының дамыны тұтқан бек табан ағачлары пүчілді. Таван ағачларының ескі дүгілген мұхлары көріне. 19 асырының соңындан башлап оларына қоланмайлар. Фабрикада ясалған мұхларына қоланмаға башладылар. Его в 19 веке, уже в конце 19 века, не изготавливали кузнецы. Уже были фабрики, уже были заводы. Вот это 18 век как минимум. Понимаете? И вот посмотрите на эту балку, если посмотреть. Она видно, она срезе, что она в очень хорошем состоянии. Она просто вся намокла. Эдем Дудаковның фікірінше реставрация деп танытылған ішлер еріне земаневи реконструкция yapıла. Қадими ескі шейлер сақлансын деп, олардың тамир етілмесіне хусуси янашма, илми бір янашма olmaq керек. Реконструкцияда есе ескі шейлер еріне яңы ве земаневи сойлары қойыла. Бойлеже объектлерінің озгүлігі жойыла. Они говорят, а мы сделаем новые. Но вопрос-то это же не реставрация. Вопрос же в том, что мы должны сохранить вот то в первозданном виде. Вот по их логике, если доверить им, то можно поехать и выровнять Пизанскую башню. Фаалер хан сарайының Кремль контроль еткен музерлігінден там бір жевап алып оламады. Көз бояма оларақ бір шелер языла. Тамир ішлеріні кешірмек үшін Қырымның медени мирасыны қоруф Ишхалчы Девлет комитеті ве Атта Групп Москва шіркеті бюджет парасыны сымарлаған ве алғанлар деп білдірелер. Музей қорух ісі аңлашманын тарафы біледегіл. Эдем Дудаковның фікірінше Ишхалчы акимиет хан сарайына бутафорияға чевіре. Бойле тамир ішлерінден соң хан сарайы ЮНЕСКОның медени мирасы жедвеліне кірмек імкеніндан бутунли марум қала біле. Сабрина Асанова, Заман, АТР.